қыс басталғалы Павлодар қаласының аумағынан 95 мың тоннадан аса қар шығарылды. Күн сайын қар тазалау жұмыстары жүргізіледі. Оған 150-ге жуық техника жұмылдырылған. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Шахар аумағын қардан тазалау жұмыстарына 10-15 жұмыс бригадасы тартылады. 160 адам таңертеңнен кешке дейін аялдамаларды жаяу жүргіншілер жолын қардан, мұздан тазалайды. Бұған 150-ден аса бірлік техника жұмылдырылған. Дәл қазіргі уақытта қалада 150-ден астам арнайы техника қала көшелерінде жұмыс жасауда, яғни 17 құмшашқыш машинасы және 65 самосавал, 30 қар тиегіш және 45 сапыру жинау техникасы кешке қарай жұмысқа қосылатын болады. Қыс басталғаннан бері Павлодар қаласының көшелерінен полигонға 95 мың қар шығарылды. Жұмыстар күшейтілген негізде, яғни тәулік бойы жүзеге асырылатын болады. Осылайша қардан тазалау жұмыстары Павлодар қаласының 108 көшесі, 14 үлкен айналма жолы мен үлкен өтпе жолдарды қамтитын болады. Айта кетейік, қар толассыз жауған уақытта аталмыш бригадалар тәулік бойы жұмыс жасайды. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.